Нұрсултанда да карантиннен шығудың екінші кезеңі басталды. Соған сәйкес бірқатар мекемелердің жұмысы қайта жанданды. Атап айтсақ, бүгіннен бастап қаржы және сақтандыру ұйымдары, тұрмыстық техника, тұқымдар мен зоодүкендер қызметін жалғастырады. Алайда олар қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауы тиіс. Кәсіпкерлерге қандай талап қойылып отыр? Елорданың тыныс-тіршілігін тілшіміз Айзат Қайырлыбекқызы баяндайды. 40 күндей карантинде жатқан елорда бүгін өзгеше кейіпке еніп, жаңаша бір леппен жандана түскендей, бұны көшелерде ағылған көліктердің нөпірі мен мұнда ауылларда еркін кезіп жүрген адамдардың санының көбеюінен байқауға болады. Бұған күні кеше мемлекет басшысы жариялаған мәлімдеме түрткі болғаны анық, себебі бүгіннен бастап тұрғындарға ауылларда еркін жүріп тұруға, таза ауамен тыныстауға мүмкіндік берілді, және де мына ойын алаңдарындағы қызыл ленталар алынды. Балаларға ойнауға рұқсат берілген болатын. Әрине, президенттің бұл шешіміне тұрғындарымыз дән риза. Вирус бар ғой, енді вирус жұғады, не алады, бірақ сонда да енді балалар үйде ішіп кетті. Былай дұрыс сияқты енді. По здоровью у меня давление, мне нужно бегать постоянно, чтобы поддерживать. Положительно, а то дома дети замучились. Тұрғындарға таңғы сағат 6-дан кешкі сағат 8-ге дейін сыртқа шығуға болады. Тіпті оларға спортпен шұғылдануға рұқсат берілген. Алайда созылмалы аурулар бар, егде тартқан жандар, яғни 65 жастан асқандарға үйде отыруға тура келеді. Себебі аты жаман вирусты жұқтыру қаупі жоғары. Ал елдегі эпидемиялық жағдайдың әлі тұрақталмаған ескеретін болсақ, әр азамат сақтық шараларын сақтауы тиіс. Запрещено собираться на улице группами более 3 человек. Көшеде 3 адамнан артық жиналуға болмайды. Кәмелетке толмаған балалар тек ата-аналарымен бірге жүруі тиіс. Сыртқа шыққан азаматтар міндетті түрде медициналық бетперде тағып, қолғап киюі керек. Сондай-ақ өзімен бірге жеке куәлігін алып жүруі шарт. Қаржы және сақтандыру ұйымдары бүгіннен бастап қызметін қайта жандандырды. Сондай-ақ бұл қатарда жылжымайтын мүлікті бағалау және жалға беру агенттіктері де бар. Бекітілген тәртіп бойынша ғимаратқа тек 2 адамнан ғана кіруге болады. Тұрмыстық техника және маусымдық тауарлар сататын ірі дүкендерге де дәл осындай талап қойылған. Басты айырмашылық мұнда қолма-қол ақша айырбасына тыйым салынып отыр. То есть график работы их не будет с 9 до 18:00. Қаржы ұйымдары таңғы 9-дан кешкі 6-ға дейін жұмыс істейді. Барлық қызметкерлер арнайы көлікпен жеткізуі керек. Ғимаратта міндетті түрде медициналық пункт болуы шарт. Онда әр ауысымдағы жұмысшылар тексерілетін болады. Сақтық шаралары сақталмай вирусты жұқтыру фактісі тіркелсе, мекеме басшысы жауапкершілікке тартылады. Қаладағы зоомагазиндерде өз есігін қайта ашты. Кейбір кәсіпкерлер тіптен жабылмағаны белгілі болды. Олар үй жануарларының қарапайым тағамнан ауруға шалдығатын алға тартып, әкімдікке бірнеше рет хат жолдапты. Нәтижесінде шенділер келісімін беріп, зоодүкен тек бір аптаға ғана жұмысын тоқтатқан. Конечно, могли бы закрыть магазины. Бізге дүкенді жабатыруға болар еді, бірақ қазір көктем болғасын түрлі бактериялар көбейеді. Яғни үй жануарларын сақтау үшін арнайы препараттар қажет. Ол тек біздің дүкенде ғана сатылады. Біз әкімдікке осыны түсіндіріп, рұқсатқа қол жеткіздік. Ну, дело в том, что... Адамдарға тағам қаншалықты маңызды болса, жан-жануарға да не жейтіні аса маңызды. Себебі олар күнделікті біз тұтынатын өнімдерден ауырып, тіпті кейбірі өліп те қалуы мүмкін. Сондықтан зоодүкендерді қайта ашу дұрыс шешім болды. Қалада саяжайларда қайта ашылып, тұқым сату орындары өз жұмысын жалғастыра бастады. Қазір елордада 64 саяжай бар. Онда 20 мыңнан астам адам еңбек етеді. Саяжай иелері үшін арнайы уақыт белгіленді. Яғни карантин тәртібіне сәйкес таңғы сағат 6-дан кешкі сағат 8-ге дейін жеке көлігімен баруына болады. Алайда елде енгізілген шектеу әзірге бұл салаларға аса зиян келтірмеген сыңайлы. Астаналық кәсіпкер Василина Чикризованың айтуынша, бұған дейін де наурыз-сәуір айларында сауда-саттық мүлдем жүргізілмеген. Как раз карантин пришелся на апрель. Карантин сәуір айына тұспа-тұс келді, сондықтан ол бізге қатты әсер еткен жоқ. Біз бұл уақыт сатылымды тоқтатып, тек тұқым егумен айналсамыз. Біздікі отбасылық кәсіп болғасын жұмысшы саны да аз. Дегенмен вирустан қауіптеніп, барлық сақтық шараларын сақтап отырмыз. Елорда маңындағы ауыл тұрғындарына келетін болсақ, карантин территориясына енген аумақтарда ғана еркін жүріп тұруға мүмкіндік бар. Арнайы тізімге кірмеген елді мекен азаматтарына елордаға жол жабық. Егер төтенше жағдай тәртібін бұзып жолға шықса, үйлеріне қайта оралуы екі талай, себебі олар бірден 14 күнге стационарға жатқызылады. Бұдан бөлек қала ішіндегі және қала сыртындағы жол бойында орналасқан блокпостардың барлығы карантин біткеннен кейін ғана алынады. Сәйкесінше қоғамдық көлік қызметі де 11 мамырдан кейін ғана қайтадан жандана түседі. Айзат Қайырлыбекқызы, Виктор Джигерис, Атамекен бизнес арнасы.